Достар, барлықтарыңа сәлем. Мә, достар, бүгін дейтін Нуб ауырып қалды. Йо, біздің Нуб досымыз, қазір кіріп көрейік. Мынаны қараңдаршы, Нуб ауырып қалды жаман. Е, Нуб, қалайсың, е? Жақсың бе? Қалайсың, не? Че там, басын қойды ма? Мә, саған дейтін дәрінің бәрін әкеп бердім енді қолдан келгенше. Досым, мен жата тұршы, Шәміл. Тағы тоғым келіп жатыр. А? Тағы маған тоғым келіп жатыр, сөйлеп кеттім. Су ішкім келіп жатыр. Су ішкім келіп жатыр мен. А, окей, окей, алып келіп беремін ғой. Мақұл онда, Нуб, қазір Шәміл жата тұр, мен саған су алып келейін, иә ма? Мә, тез тез алып келші. Е, мақұл. Е, мынау крутой ғой. Достар, кетті су. Достар, ана өзенге құлап кетсем бар ма? Мә, мә, әңгіме айтып Нубқа жетіп қойыппын ғой. Мә, саған Нубқа кірейін. Ой, Нуб, мінекей, мен саған дейтін су алып келдім. Енді осы суыңды ішіп ал, мен сені шамалы далада күте тұрамын. Е ма, Нуб, анау, а, ішіп ал, ішіп ал. О, достар, Нубты шамалы күтейік. О, эх, достар, бүгін енді мен үй соғатын едім. Мен сол үйді енді бір өзім соғуыма тура келеді. Енді құрал жабдықтарым бәрі мына іште. Қазір Нубқа барып кіріп шығайын, Нубтан заттарын алып алайын. Ой, Нуб, сен, ой, Нуб ұйықтап қалыпты ғой. Так, достар, мынаның бәрін алып алайын мен. Мә, мыналар, уф, көрпені бүркеніп алайыншы. Уф, ей, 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 Нуб кім? Ой, Нуб сипке киюге кеткен шығар. Қазір далаға шығып көрейін мен, даланы көрейін шамалы даладан. Ой, кеттік даладан. Ә, бұзау қалайсыңдар? Е, жұмыртқа, о, жақсы. Ой, ух, тұрдым, ё-моё. Е, Нуб кім? Нубқа барайын мен. О, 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 Нуб, Нуб не істеп жатыр? Ей, Нуб, ей, Нуб, не істеп жатырсың, ей? Йо, мынаның бәрін көбейтіп тастапсың ғой. Е, Нуб, случайно мынаны өзің қашып жүрген жоқсың ба? Мә. Қой. Е, ауырып жатыр едің ғой, бар жатшы. Жата, ісім пісіп кетті, осыларға қалсам жарылып кетемін ше. Мақұл онда, сен осыларға қарай бер, иә ма? Е, мен анау керек жарақтарды алып шамалы. Түйінші, Ау. түйінші. Біздің қолаға екі тауық келіп жұмыртқа туып кетті. Е, мә, саған онда шөп, маған жұмыртқа. Е, Нуб, сен шамалы жата тұр, мен үй соғайын, иә ма? Ей, шамалы жата тұр дегенде не ма? Ең жазылған кейін келесің ғой, мен мына жаққа үй соғып алайын. Тоқта, төтек. 2 аптаның ішінде соғу керек енді, иә? Е, айтпақшы да, 2 аптамыз өтіп кетті ғой, да, ну, екеуміздің көрермендердің арқасы ғой, көрермендердің. Шелди бекіс ана тулады бас. Кеттім мен. Йо, е, Нуб, онда жат, бар, жат, мен үй соғамын. Давай, жат, Нуб. Иә ма? Ұйықта. Мен мына малдар кәне, нешеу санаған олар? Біреу, екі. Мынаның бір ең соңғы екеуі қалды. Ух, біттім. Yes, йо, йо, енді кеттім мен. Не болды, ей, досым? О, Нуб, ей, бұтындағы не? Мә, трусиң, ей, капрон ғой анау. Е, бұл Е, ну, капон. Жүр, саған сюрприз. Мә, 2 күннің ішінде үй соғып тастағансың ғой. Шықсай, жазылдың бе, жазылдың бе? Жазылып кеттім мен. Мына жақта екі. Ну, мынаны қарашы, екеуміз де ыңғайлап істедім мен дейтін. Шөлдеп кеттім. Мына жақта екеуміз тұрамыз ба? А, о, қара. О, Э, жып жылы. Е. Ей, досым, саған көндікпейін, рахмет. Не ол? Е, досым, жетеді ғой менде. Алама. Ау. Менікі қана жақта. Неге ана? А, көрпе ма? Төтегім. Ой, сенікін әкеліп мына жаққа салып қоямыз ғой, мына кусттың қасында жатасың. Сенің любимый кусттың қасында. О. Біз екеуміз доспыз ғой, иә? Ой, ойбай, кешірім, ұрып жібердім мен шамалы. Ну, қазір көрпеңді алып келемін. Мына мына жақтан, ну, таңғалып жатыр шамалы. Нубтың көрпесін апарып берейін. Иә, енді нуб қуанса, енді мен де қуаныштымын. Алдында ауырып қалған, уайымдап едім. Е, нуб, міне, сенікін алып келдім, мына қаш. Мына жаққа қой, әдемі. Е, қоямын ғой. Нуб, қалай, нормальный ма мынаның іші бәрі? Тамақ керек. Иә. Әдемі екен. Е, мынаның бәрін ақтарып шықтың ғой сен дейді. Ана жақтағы заттардың бәрін не істейік, нуб? Нуб, мен барып далаға шығып қалайын, иә, шығып келейін, иә, туалетке барып қайтайын мен. Мә, дала дейтін шамалы кеш болып жатыр екен. Нуб, мен Челси есік жауып, Челси кеңейтіп, төсегін есік. Пш, о, о, замогымды сырып алайын, замогымды. Ей, ух, жаным қалмады ғой, мә. Иә, енді, достар, көргендеріңдей, 2 күннің ішінде дейтін мынандай дерзкий үйді соқтық. Енді, достар, сендердің арқаларыңда, 20 26 лайктарыңның арқасында мінекей мынандай қора, мынандай үй соқтық. Енді алдағы уақытта егін егеміз деген ойдамыз. Е, мынау нуб досым мына жаққа жатып алыпты ғой. Мейлі, жатсыншы, ауырып жатыр. Енді, достар, сендермен болған Челси арнасы. Осы бөлімге смело 20 лайкты ұрып тастаңдар. Ендігі бөлімде енді не болатынын көресіңдер. Барлықтарыңа пока пока, чао. Мына оңбаған ит соқпай ұйықтап жатсаңдар ше, оңбаған бір ұрайын ба? Мен ұйықтап алайын.